Ассаламу алейкум, көрермен, эфирде арнайы сұхбат және мен Ильзат Акчурин. Қазақстан егемендік алғалы сырт елдермен көп векторлы саясатын нәтижелі жүргізіп келеді. Гуманитарлық болсын, әлеуметтік сала болсын, мейлі. Өзге де бағытта талай бірегей жобалар жүзеге асып жатқаны рас. Дәл сондай мемлекеттердің бірі Америка Құрама Штаттары. АҚШ пен барыс-келіс, алыс-беріс қазақ егемендік алғалы бар. Сондықтан екі елдің дипломатиялық қарым-қатынасы тамаша. Америка елдегі ірі инвесторлардың бірі ғана емес, сонымен қатар саяси реформаларға қолдау мен сенім білдіретін мемлекеттердің қатарында. Бүгін АҚШ-тың Қазақстандағы елшісі Дэниел Розенблюм мырза Алматыға арнайы келіп, телеарнамызға эксклюзивті сұхбат бермекші. Қош келіпсіз. Ару қалаға. Қайырлы күн, Ильзат. Танышқаныма қуаныштымын. Рахмет. Алматыға келу мен үшін үлкен қуаныш. Тамаша. Біз де қуаныштымыз. Жаңа қызметіңізге келгеніңізге 5 айдан асыпты. АҚШ-тың елшісі болып келгенде елімізден алғашқы алған әсеріңіз қандай болды? Well, first of all, I was welcomed. Мені Қазақстан өте жылы қарсы алды. Қазақтың қонақжайлығын өз көзіммен көре алдым десем болады. Ол үшін алғысым шексіз. Қазақстанға бұрыннан келіп тұрам, сондықтан бейтаныс ел емес. Бірақ елде тұрып көру мүлде басқа нәрсе, басқаша тәжірибе. Қазақстанда өткізіп жатқан уақытым тамаша болды. Байқаған болсаңыз, қазақтың бай мәдениеті мен салт-дәстүрі көп, танысқан шығарсыз. I can see when I Қазақтың дәстүрлерімен танысқан сайын түсінетінім ол қазақ халқы үшін зор маңызға ие екендігі. Салт-дәстүр қазақтарды ата-бабаларымен байланыстырады, туыстарымен жақындастырады. Өз басым дәстүрлі ән тыңдап, қазақ биін тамашаладым, домбырамен таныстым. Және әрине қазақтың ұлттық тағамынан да дәм татып үлгердім. Бір байқағаным, қазақтар дәстүрін, мәдениетін таныстырғанда зор мақтанышпен айтады. Оның себебі дәстүрлердің Қазақстан халқы үшін алатын ерекше орнында деп ойлаймын. Қай дәстүрін ерекше ұнаттыңыз? Ең қатты ұнайтыны деп айтуға бола ма, білмедім. Келгеніме көп болған жоқ. Дәстүрлеріңізбен енді ғана танысып жатырмын. Бірақ маған әсер еткен нәрселердің бірі жылқы малының қазақ дәстүрлерінде алатын орны. Қазақтар атқа мінеді, оны өмірлерінің ең маңызды бөлігінің бірі санайды. Оның етін, қымызын ұлттық тағамға да жатқызады. Бірақ мұның бәрімен мен енді ғана танысып жүрмін. Әлі де талай дәстүр туралы білетін боламын деп ойлаймын. Қазақ елі әлемге өзінің жаңа кең байтақ жерімен танымал. Біздің елімізге келген кезде сол біздің еліміздің, жеріміздің бір рухын сездіңіз ба? Yes, well, you know, Қазақстанды азда болса аралап көрдім. Даласына бардым, тауында міне Алматыға келіп көріп тұрмын. Бірақ Қазақстан жерінің кеңдігі сондай, еріксіз өзіңіз айтып тұрған рухани ойларға итермелейді. Табиғатқа қарап, бізден де зор, бізден де биік жаратушы күш бар екен ғой деген ой келеді. Дэниел Розенблюм мырза, біз қазір қаламыздың ең әсем жерінде сұхбат жүргізіп келеміз. Бұл Тереңкөл, өзіңіз де жақсы білесіз. Жалпы бұл қала Қазақстан тәуелсіздігінің алтын бесігі. Сізге Алматы несімен ұнады? I've only been here a few times. Алматыда бірнеше рет болып көрсем де, бұл қаламен әлі танысып жатырмын. Қаланың тарихи орталығын алтын шаршы деп атап кеткен екен. Бір келгенімде сол бөлігін гидпен бірге аралап, ондағы ғимараттардың тарихымен, олардың сәулеттік сипатымен таныстым. Онда Абайдың ескерткіші бар екен. Әзірге ең көп ұнатқан жерлерімнің бірі сол деп ойлаймын. Әлі де оралып, аралап көргім келеді. Бірақ Тереңкөлді ұнатып тұрмын. Бұл мұнда бірінші рет келуім. Жаяу серуендеуге тамаша жер екен. Мұнда әлі де қайта ораламын. Менің білуімше, елшіліктің бас кеңсесі Астанада. Сіз болса осы сұхбатты арнайы Алматыға келіп, жазғанды жөн көрдіңіз. Неге? Астанада да осындай сұхбаттың бірнешеуін бергенмін. Ал Алматыға болса, мен жиі келіп тұруды жоспарлаймын. Консулдығымыз осында орналасқан. Әрі Алматыда орналасқан компанияларда үкіметтік емес ұйымдарда көп. Сондықтан мұнда келуге себеп жеткілікті. Осында болатынымды ескере, неге сіздермен тілдесіп, сіздер арқылы Алматы халқына өз ойларымызды бөліспеске деген ойға келдік. Бұл біз үшін жақсы мүмкіндік болып көрінді. Бұл сіздің Алматыға бірінші рет келіп тұрғаныңыз емес, Алматының қандай көрікті жерлерді барып көрдіңіз? Мысалы, Шымбұлақ немесе Медеуге бардыңыз ба? Оған уақыт болды ма? Yes.
I have been to Şımbulak. Şımbulakka Алматыга соңгу келгенимде барып кайттым. Аспалы жол мен көтерилип көрдүм. Өтө адим жер экен. Кайтар жолда Медеуге де токтодум. Сол жолу көк базарды да аралап көрдүм. Алматынын кызыгы көп экенин билемин. Сондуктан келечекте башка жерлеринде көрүп таансам деп ойлоймун. Даниил Рызымбек мырза, жалпы мемлекеттик кызметтен бөлөк сиздин табигат жанашыры экениңиз жакшы билебиз. Сондуктан мына суроого жооп берсеңиз, 22 сәуір бул жер күнү. Сиздин оюңузча ал немен ерекше? Алемге не үчүн кажет жана ал күндү калай атап өткөн дүрүс? Дұрыс айтасыз. Жер күні өзім үшін ерекше күндердің бірі. Маңызы зор дата болған үшін ғана емес, оның маңызына сәлден соң тоқталып өтемін. Өзім уақытты табиғатқа өткізгенде жақсы көремін. Жер күнінде Іле Алатау ұлттық паркіне бармақшымын. Сол жердегі жаңа салынған визит орталығын көріп, тауға көтерілуді жоспарлап отырмын. Ал жер күнінің маңызына келсек, ол бүкіл әлемге қажет күн. Өйткені адамзат өз өмірі үшін табиғатты қажет етеді. Осы күні қоршаған ортаға төніп тұрған қауіптің көп екені белгілі. Шешілуі тиіс мәселелер көп. Мысалы, Қазақстанда біз қоршаған ортаны қорғау, климаттың өзгеруі мәселелерін бірігіп шешу үшін біршама жобамен айналысамыз. Олардың ішінде су ресурстарын басқаруға бағытталған жобалар бар. Сұхбатымыздың өзінде өзеннің шу естіліп тұрған болар. Ауа сапасында арнайы мониторлар арқылы бақылап отырамыз. Консулдықта орнатылған мониторлар Алматы қаласындағы басқа мониторларға келіп түсетін ақпаратты солайша толықтырып отырады. Қазақстан халқы мен үкіметімен бірлесіп қоршаған ортаны қорғау үшін жасалып жатқан жұмыс көп. Оның басым бөлігі әрине климат өзгеруін тежеу үшін, көміртегі шығындыларын азайту үшін жасалады. Сіздің қызметіңізге қатысты сұрақтарды қойсам, осы 5 айдың арасында қандай жұмысты атқарып үлгердіңіз? Әрине біздің елге қатысты. I arrived in November. Мен былтыр қараша айында тура президенттік сайлаудың алдында келдім. Ол кезде президент Тоқаевтың былтыр жариялаған реформалар жайлы талқы көп болды. Әлі де жалғасып жатыр ғой әрине. Бірақ мен жаңа келген кездегі басты тақырып сол еді. Қазақстанға келгелі сол реформалардың қалай іске асып жатқанын түсіну үшін билік өкілдерімен, азаматтық қоғаммен, жекеменшік сектормен де кездесулер өткізіп, осы тақырыпты талқылаумен болдым. Реформалардың статусы қандай? Біз Америка Құрама Штаттары ретінде оларды қалай қолдай аламыз деген мәселелерге көп тоқтадық. Өйткені біздің ойымызша, президент Тоқаевтың саяси экономикалық реформаларының алға қойып отырған мақсаты орынды, дұрыс мақсат. Ол мақсатқа жеткен жағдайда Қазақстанның жағдайы бұдан біршама жақсара түсетін еді. Я осы тақырыпқа көп көңіл бөлдім. Қазіргі уақытта ақштың дипломатиялық өкілдігі қолға алған мәдени білім жобалары бар ма? Yes, we do. Әрине, білім мен мәдениет саласында жүргізетін жобамыздың түрі көп. Ең алдымен атап өткім келетін шара өзім асыға күтіп жүрген Go Viral фестивалі. Ол жаздың бас кезінде өткелі жатыр және бүкіл Орталық Азиядан жиналған кәсіпкер, өнер адамдары, әлеуметтік желіні белсенді қолданушыларға бас қосып, бір-бірімен байланыс орнатуға көмектеседі. Бір-бірімен америкалық әріптестерімен тәжірибе алмасып, білім жинайтын жақсы шара. Биыл маусым айында Астана қаласында өтпекші. Go Viral Орталық Азия мен Америка халықтарын байланыстыратын көп шараның бірі. Сондай-ақ Қазақстанда ағылшын тілін оқыту деңгейін арттыру үшін де көп жұмыс атқарамыз. Мысалы, биыл Қазақстанның түкпір-түкпірінде Америкадан келген 20 Fulbright ағылшын тілі мамандары қызмет етіп жүр. Олар ағылшын тілі мұғалімдерімен де студенттермен де жұмыс істейді. Өйткені Қазақстан үшін ағылшын тілін меңгерген азаматтардың көбеюі маңызды мақсаттың бір екенін білеміз. Жалпы айтсам, бұл жобаның көздейтін басты мақсаты халықтар арасына көпір салып, оларды байланыстыру. Осы ретте көптеген алмасу бағдарламаларын ұсынамыз. Қазақстандықтардың Америкаға барып, америкалық сарапшы, әртістердің Қазақстанға келіп, бір-бірімен білім мен мәдениетті бөлісу үшін жағдай жасаймыз. Осылайша білім мен мәдениет байланыстыратын әртүрлі жолдармен қолдаймыз. Тағы бір қосарым, келесі аптада Астана қаласында жыл сайынғы шараға айналып үлгерген Қазақ форумы өткелі жатыр. Форумның мақсаты медиа саласында қазақша контент жасап үлгерген мамандарды жинау. Өткен жылдарда бұл форумға деген сұраныс өте жоғары болған білемін.
Сондықтан биыл да өткізгенде жөн көрдік. Бұл шараның екі ел арасындағы байланыстан гөрі Қазақстанға қатысы көбірек шығар. Дегенмен, ол біздің мәдениетті ұғынуға қосқан үлесіміз деп білемін. Міне, бұлар біздің қолымыздан келетін, қолға алынып жатқан шаралардың бір қатары. Жақсы, жаңа ғана өзіңіз елімізде жүргізіп жатқан реформалар туралы айтып өттіңіз. Өзіңіз білетіндей, соңғы 3 жылда елімізде саяси және экономикалық реформалар жүзеге асырылып жатыр. Мысалы, әсіресе Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен бізде кезектен тыс президент және мәжіліс сайлауы өтті. Қазіргі таңда қазақ халқы мемлекет басшысын бір рет 7 жылға сайлайды. Оған қоса парламент 80%-ға жаңарды. Сонымен қатар конституциялық сот пайда болды. Сол реформалар өзіңіз қалай бағалайсыз және олар байқала ма? Ең алдымен баса айту қажет нәрсе, Қазақстан басшылығы демократиялық жолын жалғастыру қажет деген таңдау жасады. Ол дегеніміз, халыққа есепті үкімет және тежемелер мен теңестірмелер жүйесі деген түсінік. Қазақстан басқа жолға түсуді таңдауына да болар еді. Бірақ президент пен биліктегі басқа да тұлғалардың демократия жолын таңдауы өте маңызды қадам болды. Жаңа айтқанымдай, реформалардың мақсаты өте орында. Ендігі кезек олардың толыққанды жүзеге асуында. Бір мысал келтірейін. Өткен айда парламент сайлауын бақыладық. Сайлауды өткізу, парламент құрамын жаңарту, әсіресе жеке мандаттық округтар енгізіп, халық атынан сайлауға тікелей түскен депутаттарға мүмкіндік беру оң қадам болды деп санаймын. Ендігі маңызды кезең жаңа парламенттің атқаратын жұмысы. Президент мынадай концепцияны алға жылжытты. Мықты президент, ықпалды парламент, халыққа есепті үкімет. Бұл да дұрыс мақсат. Ықпалды парламент дегеніміз не? Ол саясатқа, заң шығару процесіне шынайы ықпал ете алатын парламент. Ол атқарушы билікті тежеп отыратын күш. Жаңағы тежемелер мен теңестірмелер дегенім осы. Сондықтан алда не күтіп тұрғанын көре жатармыз. Парламенттің жұмысын бәріміз бақылайтын боламыз. Президенттің өзі де бақылайтынына сенімдімін. Реформаның сынағы осы болар деп ойлаймын. Даниил Розенблюм Мырза, мен журналист бола тұра, сізге бір сұрақты қойғым келіп тұр. Қазіргі кезде қазақстандық журналистерді ақшыға жіберіп, тәжірибе алмасуға мүмкіндіктер бар ма? Әрине, ондай мүмкіндіктер бар. Қазақстандық журналистерді ақшыға білімін шыңдауға жіберетін бірнеше бағдарламамыз бар. Олардың бірі КамЭкс деп аталады. Ол Орталық Азия журналистерінің тәжірибе алмасуына арналған. Олар түрлі мақсаттарға арналып жасалады. Сондықтан сипаты да өзгеріп тұрады. Мысалы, кейбір журналистер тек білім алып, америкалық журналистикамен танысып қайтады. Кейбірі кәдімгі пресс-турға, яғни Америкада белгілі тақырыптан материал дайындауға барады. Бұдан бөлек, бұл турлардың тағы бір берері журналистердің өзара орнататын байланысы. Қазақ журналистері Орталық Азиялық, тіпті кейде әлемдік әріптестермен байланыс орнатып, жылдар бойы сақтап қалатынына көз жеткіздік. Сондықтан болашақта да осындай мүмкіндіктерді қолдай бергіміз келеді. Көп-көп рахмет, осындай жағдайды жасап, біздің бақ салады қолдап жатқаныңызға. Мен ойлаймын, алдағы уақытта біз әлі сізбен кездесіп, осылай пікірлесеміз. Мүмкін осындай тағы бір табиғаттың аясында. Ең алдымен жер күні құтты болсын дегім келеді. Америка құрама штаттары аймақ елдерінің өзара ынтымақтастығын қолдайды. Және осы жер күні сияқты даталар сол ынтымақтастықтың маңызы зор екенін еске салады. Өйткені қоршаған ортаны қорғаймыз десек, елдер бірлесіп жұмыс істеуге тиіс. Ағып жатқан судың шекарасы жоқ. Біз демалатын ауаның шекарасы жоқ. Ормандар шекараның екі жағында да өсе береді. Оларды сақтап қаламыз десек, бірге еңбектенуіміз керек. Қазақстанда өткізетін бірнеше жылымда осы ынтымақтастық рухына өз үлесімді қоссам деймін. Екі елдің арасында ғана емес, аймақтағы байланысты да айтамын. Өйткені алдымызда тұрған түйінді мәселелерді бірігіп қана шеше аламыз деп сенемін. Құрметті Елші Мырза, сізге уақытыңызды бөліп, біздің сұрағымызға толыққанды жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Және де қызметіңізге сәттілік тілеймін. Thank you very much. Көп рахмет. Құрметті көрермен, сіз арнайы сұхбат бағдарламасын көрдіңіз. Сұхбат берген ақштың Қазақстандағы елшісі Даниил Розенблюм Мырза болды. Мен сіздермен қоштасам, аман сау болыңыздар.